Сақ, Ресейдегі сайлау ұчасқылерінде тіркелген 2490 адамның 1355-і дауыс берді. Яғни, тізімдегі азаматтардың 54,4%-і өз таңдауын жасаған. Мәскеудегі нөмірі 265-ші сайлау ұчасқысынде 654 адам дауыс берді. Оның үшінде 301 адам, яғни қырық бүтін жүзден екі процент аманат партиясына он сегіз бүтін жүзден тоқсан алты процент жүз жиырма төрт отандасымыз республика партиясына дауыс берсе жетпіс адам яғни он бір бүтін жүзден қырық алты проценті бәріне қарсымын деп белгілеген екен барлық учаскелерде халықаралық байқаушылар қадағалап отырды межпарламентской ассамблеи снг біз қазақстан республикасының ресейде орналасқан елшілігінде өткен дауыс беру процесіне қатыстық ешқандай заң бұзушылықтар келмеді. дауыс беруге келгендердің көңіл күйлері көтеріңкі сайлау талапқа сай өтті деп сеніммен айта аламын